Индонезияның Ява аралында қуаты 5-6 балл жер сілкінісі болып, кемі 252 адам қаза тапты. Арасында оқушылар да бар. Көп адам үйінді астында қалған. Жергілікті биліктің хабарлауынша өлгендер саны әлі артуы мүмкін. Бұл жай жер сілкінісі болса үйлер ғана құлаушы еді. Бірақ бұл одан да жаман. Лай көшкіні қосылды. Бұл ауданда 8 тұрғын үй болатын. Барлығы опырылып, үйіндісі ғана қалды. Индонезияның төтенше жағдайлар агенттігінің хабарлауынша, жер сілкінісі астанасы Джакартада шамамен 75 шақырым жерден қатты сезілген. Оқиға салдарынан кем дегенде 2200 үйге зақым келді, 100-ден адам жараланып, 13 мың адам эвакуацияланды. Катарда өтіп жатқан әлем чемпионатында Иран футболшылары Англия командасымен ойынға шыққанда әнұран шырқамады. Музыка ойнап жатқанда бәрі үнсіз тұр. Осылайша Иранда наразылық қашқан отандастарына қолдау көрсетті. Сол ойындағы қарсыласы Англия құрамасы да оларға қолдау көрсетіп тізе бүкті. Капитаны Гарри Кейн кемсітуге жол жоқ деген жазуы бар қара белгі тағып алған. Стадионда отырғандардың көбі ойыншыларды қолдады, бірақ олардың ісін екіжүзділік деп атағандар да болды. Біз ұлттық құрамамызға қолдау білдіруге келдік, бірақ оларды мінсіз ирандықтар дей алмаймын, өйткені олар бұл ойынға дейін ел президентін оның жүйесін қолдап жүрді. Енді келіп наразылық ретінде әнұранды айтудан бас тартты. Сол үшін екі ойлы болып қалдым. Иранда не болып жатқанын білесіздер. Онда қатыгездікпен өлтірілген адамдар үшін бүгін қара жиде киіп келдім. Ойыншылардың бұл әрекетін Иранның мемлекеттік арналары тікелей трансляция кезінде көрсетпеуге тырысты. Осы ойында Иран құрамасы Англиядан 6-2 есебімен ұтылды. Айта кетейік, Иранда 42 22 жастағы Махса Аминидің өлімінен кейін жаппай наразылықтар болып жатыр. Аминиді Иранның әдеп полициясы хиджабты нормаға сай кимеген деп ұстаған, кейін ол ауруханада қайтыс болған. Осыдан кейін ирандықтар жаппай наразылыққа шығып, қазіргі биліктің кетуін, елде демократия орнатуды талап етті. Полиция наразылықты күшпен басып жатыр. Құқық қорғаушылардың дерегінше, қазірге дейін кемі 326 адам қайтыс болған.